Құрметті бауырлар, бүгін қастермен мұрагердің соты жаңа түске дейін болып өтті. Мына қанша адам келді, жаңа түсіріп үлгермедім. Қазір төрағадан шықтым. Алайда бізде халықтың өтінішіне сонша адамның мына қыстың көзі қырауда келгеніне қарамастан 10:30-дан 12-ге дейін ғана процесс өткізді судья Оспанова. Сөйтті да не куәлерді сұраған жоқ, не қорғаушыға сөз берген жоқ, не дәлелдемелерді қабылдаған жоқ. 21 қаңтарға бірақ қалдырды. Мына қанша адам келіп отыр. 100 шақты адам көшеден кетті дейді, қанша адам сыймай кетіп отыр. Тым болмаса ертең демалыс онсыз да, тым болмаса бүгін мынау Шалғайдан келгендігімізді ескеріп, бүгін күні бойы сот өткізетін шығар деп үміттеніп келіп едік. Мына сонау жақтан қанша адам бір жарым сағат процеске ғана келіппіз. Сонда үш куәні ғана сұрады сол кезде. Одан өзге мынау Қытайдағы саяси лагерьде болған екі куә Гүлзира Әуелхан қызы мен Тұрсынбек Қабида келген сонау Талдықорғаннан. Оларды да сұраған жоқ, олар тіпті куә ретінде жіберетін жібермейтін мәселені де шешкен жоқ, ашық қалдырды. Соттың өткеніне біз ешқандай қанағаттанған жоқпыз. Судьяның кәсіби біліктілігіне де қанағаттанған жоқпын мен өз басым. Міне барлық бірінші кезекте адамдық нормалар бірінші кезекте тұру керек еді, бірақ оның бәрін аттап өтіп міне сондай бір немқұрайлық танытып осынша халықтың өтінішінің бәрін аяққа таптап басқа сот процесі болады. Бізде бір ғана камера, бір ғана аппарат сол керек болып жатыр деген сылтауменен бізді залдан шығарып 21 қаңтарға сағат 10-ға тағайындады. Мен қазір судьяның осы іс-әрекетіне қарсылық білдіріп төрағасына кіріп канцелярияға өткізіп кеттім. Мүмкіндік болса Шығыс Қазақстан облыстық сотының төрағасына қабылдауына жазылғым келіп тұр, және де жоғарғы соттың төрағасына судья Оспанованың осы немқұрайды осындай біліксіздігіне мынандай әрекеттеріне заңсыз шағым келтіремін. Сол амандықта болайық, осындай жағдаймын Зайсаннан. Қазір біз қастермен мұрагерге бара жатырмыз. Ол екі баланы да енді осындай суық күнде ұзақ жолға Өскеменге алып кетеді, 21-ге бірақ алып келеді. Сол алып кетпей тұрғанда екі жігітті көрейік. Мына Нұргүл екеуміз тұрмыз, мында Нұрлан аға келген, мына Алматыдан қаншама мына сонау Ақтаудан келіпті бір кісілер, Ақтөбеден де келді ғой, Шымкенттен келіп отыр. Ең болмаса осындай саяси резонанс іс екенін біле тұра тіпті бір күнді де қимады судья. Ең болмаса кешке дейін сол процесс өткізгенде де бірталай мәселені анықталып, бірталай мәселенің жаңа шешілер еді. Тым болмаса куәлерді сұрап бітетін еді, мен дәлелдемелерімді тапсырып үлгерер едім келесі сот процесіне дейін зерттеу үшін.